Еске алумен өлең жыр оқылғанда, өртесегер жүректі жалын ішкі, мәңгілікке аттанған жақын жанға, жеткізе алмай, айта алмай сағынышты. Жақсы жанның дәріктеп жүрген көшін, өмір жолын ұрпаққа құрыптауға, көз алдынан өшірмей нұр бейнесін, ұлы жанды тиіс біз ұмытпауға. Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, тыясың-ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Кетеміз-ау, кетеміз пендеміз, ұрпақтарға беремізде кезекті. Ая, ақиық ақын Мұқағали Мақатаев жырлағандай, құмда көшкен керуендей, бұл өмірде байлау бар ма? Бұл өмірге келген екенсің, Алланың жазуымен кетесің. Осы екі уақыт арасында өзіңнің ізіңді қалдырасың. Ең маңыздысы адами болмыс бітіміңді, келбетіңді ұрпақтардың есінде қалдыру. Дәл осындай болмыс бітімі ерекше. Жақынына жанашыр, жүрегі кең, 4 перзенттің әкесі, 13 немеренің атасы Смағұлов Серікбай Смағұлұлы жайында аз кем еске алсақ. Смағұлов Серікбай Смағұлұлы 1950 жылы дүниеге келіп, 2022 жылы дүниеден озды. 1950 жылы 5 қазанда Қызылту ауылында дүниеге келген. Кішкентайынан әжесінің қолында өсті. Әженің әлдейі, әженің мейірімді, ашық қолы баланың жүрегіне үлкен махаббатты орнатты десек қателеспейміз. Қарағанды қаласы нөмір 2 интернатта оқыды. 8 сынып бітіріп, еңбек жолын 40 жылдық совхозында қазіргі жұмыскер ауылында бастаған. Зылиша анамызбен 1975 жылы отау құрып, 4 перзент сүйді. 13 немересін көрді. Серікбай Смағұлұлы жаратылысынан бір тоға салмақты, бойымен ойы жарасқан, батыр тұлғалы, ер жүректі, сұлу да сыпайы еді. Әр әрекетінен, ақыл ойынан тектілігі көрініп тұратын. Артық ауыз сөзі жоқ, даудамайға бармайтын, ешқашан ренжіспейтін. Жайсаңда жайдары бауырмалы жан еді. Біздің мына жарық дүниені көріп, қарнымыздың тоқ, деніміздің сау, ақылымыздың бүтін болып, барша нығметтерге бөлеген алдымен Аллаға және ата-аналарымызға қарызбыз. Сіздің ұрпақтарыңыз мәңгі жүрегімде сақтайды. Жатқан жеріңіз жайлы, топырағыңыз торқа, рухыңыз бейіште шалқысын. Асқар тауым, өзің едің салмақтым, сәл биікке өрлесем сен мақтандың. Өзің барда жеткен әрбір жеңісім, ол да сенің арқанда ғой ардақтым. Сағындым әке, жарқын бейне жаныңды, кім түсінер қайғы жұтқан жанымды. Жырақ жүрген кей кездері жаныңда, кешір шәке, түсінбеген қамыңды. Шың басына қарап тұрып ойланам, сағым болып бір көрінсең жайланам. Шөлейт жердей жаңбырға еш тоймаған, мейірімді аңсап әке, ой қалам. Таңсанамын атқан бақыт таңдарға, қызғанышпен қараймын әкесі бар жандарға. Әкешім-ау, мына өмір жалғанда бір өзіңнен аса алатын жан бар ма?
үлгі болдың маған және бар жанға, тура жолға бағыт берген жалғанда. Өзің барда қанат қақтым арманға, өзің менен бақыт деді-ау әр таңда. Тек жақсылық өзің менен көргенмін, бұл күндері мейіріміне шөлдедім. Әке болды, орның бөлек өмірде, өзің қалап бұл өмірге келгенмін. Өзі барда тай тұяғым шалынса, қарадың рас, көзің менен кешірім. Өзің барда арайлап атқан таңым, шуағыңды бұл күндері сағындым. Алынбайтын асқар тауым биігімсің, әкешім, сағынам күйіп ішім. Көңілім құлазиды сағыныштан, бұлбұл құстай орманды сағынысқан. Пенде Алла әміріне бағынышты. Әр қашанда биік сенің қадірің, сағынышпен қайғыдан мұң тағындым. Өзіңсіз өтіп жатқан күндеріме өкпелеймін, бұл сыңына тағдырдың. Әр қашанда ойымдасың жан әкем, әкелерін сағынбайтын жан бар мекен? Әкешім, оңаша мен қалғанда, сені аңсап сағынамын жалғанда. Алланың бұйрығына дауа бар ма? Өзі берген өмірін өзі алған. Жыл болды, сіз жоқсыз арамызда, жылап қала бердік біз артыңызда. Орның қалда ортайып асыл әке, еске алып өзіңізді жабығамыз. Сол бір асыл бейнеңді жан әкетай, аңсаймыз да сағынамыз. Арамызды құраң ғана жалғаған, пендеміз ғой, дұғамыз бар арнаған. Жәннат үйін жаныңда аралатсын, жаратушым жаңына паңалатсын. Әкешім, отың бар сөнбей тұғын, ол мәңгілік жанады көрмей тыным. Ұрпағым бар, ел менен ер намысын, тірі тұрса қолына бермей тұғын. Жатқан жерің жәннаттың төрі болсын, жан әке, топырағын торқа болсын. Иманыңыз мәңгілік жолдас болып, әруағыңыз ұрпағынды қолдап жүрсін. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тәрегім. Қалдырмас аязға ызғарға, алыбым асқар тауым. Жан әке қасымда сіз барда, арайлы әр таңым. Әр қашанда бейік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем, ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем, ең жақсы адам. Қасиет киеңнің шыңына арнадым алғыс тағзым. Еш мектеп жете алмас құнына, ең мықты ұстазым. Аңсайды ұлына әр әке, елде жоқ бақ қонғанын. Жетеді мен үшін жан әке, сізде ақ болғаным. Әр қашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем, ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем,